Ачық бір шекілде украинелерінің сойқырымына чағырды ве рус қателеріні дестеклей. Вернадский адына Ижғаджы Хырым Федераль университетінің доценті Андрей Никифоровға Хырым Ижғалден құртарылған соңра 12 ел апиз жазасы беріле біле. Хырым прокуратурасы она 4 мадде бойынша шубес ислендірді. Дженг Тешфекаты рус Ижғалені ақламақ, душманнен ижбірлік ве сойқырымға чағырмақ. Бұларның эпосыны Никифоров ачық бір шекілде ижғалжелерінің телеканалларында айтты. Айрыжа, украинлерні олмайжақ халық деп адландырды. Український етнос, який росіяни так завзято намагаються знищити, він порівнював з пухлиною та чумою, а денацифікацію називав основною метою російської агресії проти України. У такий спосіб цей доцент, будучи публічною особою, що має вплив на аудиторію, виправдовував дії ворога та перетворював громадян України на легітимну та необхідну мішень для знищення. Украинаның шарқы истиқаметінде чатышмалар девам етем. Украина сауны жылары жебенің 5 ноқтасында мудафаны тутам. Украина баштабында білдіргенлеріне көре душман Донецк ве Луганск истиқаметінден салдырам. Ен қанлы чатышмалар Маринка, Вугледар, Авдеевка ве Эльбетеке Бахмут этрафларында кетем. Шерінің сауны жылары рус ижғалжелерінің шимали, шарқы ве дженюби тарафтан илерлемелеріні тоқтатам. Рус ижғалжелерінің шерні запт етмек тұрышулары МАДМДЕ паралы аскерлер сыр арасында бою гаепларға себепші ола. На тимчасово захопленій частині Херсонської області противник продовжує насильницьку паспортизацію населення. Російські окупаційні війська разом з поліцією посилили перевірки на блокпостах і погрожують виселенням з початку березня всім громадянам, які не отримають російський паспорт. Дженгтен амнистия етілген вагнерджелер ижгал етілген Қырымға ерлешті ве ерлі сәкенлеріні терроризе етті. Украина баштабында қайд еткенлеріне көре елінің башындан берлі Қырымның шымали тарафларында криминал вазиет ағырлашты. Бұны сабық әскерлерінің пейда олғанынен бағылайлар. Олар рус ордысы сырасында дженгтлешті, ама контракт біткен соңра амнистияны алдылар. Кержеклештірген жинайтлерінден соңра оларны аписханеге дегелде кене жебеге йоллайлар. بسم الله الرحمن الرحيم Онлар жиынсан аписханеде русларның өлдірген Джемил Гафаровның қатрасына аңмақ үшін топлашты. Олар дуа үшін оның яқынлары яшаған Ахмеджитінің Строгановка қасабасына келіп шықтылар. Бір афта әвелсі айнен бұл шәкілде топлашқан халқ Джемил Гафаровны дефнетті. Хырымның чешітлі көшілерінден бір бенге яқын инсан Джемил Гафаровнен сағлықлашмақ үшін дженезеге келді. Дуанен Джемил Гафаровны аңған инсанлар оны яқшы таны еділер. Рус ижғаджы әкеметінің Джемил Гафаровға қаршы ойдырған давыларыны эсасыз деп адландыралар. Ве сәси мабюсының әр вақыт Қырым татар халқына бинаен адалетлікні талап еткенні білдірелер. Тот факт, то, что умер за стенгах этой несправедливой системы, только что это печалит, с одной стороны. Как уже было много сказано, настоящий срок только у Аллаха Всевышнего, который дал нам эту жизнь и который у нас забирает ее тогда, когда Он пожелает. Сонки авталары Джемил Гафаров зорнен арекет етеді. Эпосы чағырулар ве тезден тіппи ярдым берілмесі талапларына рус ижғалжелері ляқайт қалды. Оларының мақсады бір инсан узерінден бүтін халқыны бойсындырып қорқытмақтыр. То, что эти люди не имеют ничего общего с терроризмом, это факт. Это факт, установленный в судебных заседаниях. Это факт, который опирается на железные доказательства их невиновности, невиновности тех людей, которые сегодня там находятся. Мы считаем, конечно же, эти преследования незаконными и необоснованными. Мы всегда это в своих апелляционных жалобах говорим.
Джемиль Гафаровның вазиеті чығарылған қанусыз үкімден соңыра феналашты. Бұнда Невелю тахминен 4 ел рус аписханесінде кечірді. Инфаркт олды, үрек хасталығы ве бөбрек кетмесіздегі де бар еді. Бұ адеседен бірқач күн әвел Русияның Оренбург аписханесінде да бір сеси мобюз Константин Ширинг әляк олды. Бірчок сеси мобюзлер рус аписханелерінде сағлығыны жоя ве кереклі тыбби ярдым алып оламайлар. Олар сырасында Сервет Газиев, Амет Сулейманов ве дегерлер. Оларны куртармақ үшін Украина халқара дестекке ишана. Сечілген елдан сап мамах. Бусене Хырым татар тілі имлясының метіні бойлы есімні ташай. Оның мойлефы Хырым татар мили межес рейсінің бірінші муавины ве сияси мобюз Нариман Джейли алдыр. Она рус ижгаджилері 17 ел апес жазасы үкіміні чығарды. Оның омир аркадашы Левиза Джелял ве сияси мобюз Азиз Ахтемовның омир аркадашы да тедбірге қошылдылар. Умумен алғанда есе бүтін дүниядан бинлерже Хырым татары латинияда кирил уруфатыны қуланып бір имляны яздылар. Метіні адет Узыре Хырымда оқыдылар. АТР телеканалы исе жанлы яйында көстерді. Хырым татар тілі күніне бағышланған онлайн имля дженке ве репрессияларының шеттетлешкеніне бақмадан 5-ші кере өткерілі. Нетижелерні іштіракшілер Нефес тешкілятының Facebook сайфесінде 21 март күні өгрене білейжек. Имляда хата япмағанлар тедбір тешкілячыларындан езейлер алажақтыр.